Номер 3-ші автопарктың ашылғанына 4 айдың көлемі болған дәл қазіргі уақытта автопаркте 200-ге жуық автобус бар. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз бүгін сіздерге қалада жүретін муниципалды қоғамдық көліктер туралы айтатын боламыз. Дәл қазір 105-ші автобусқа отырып, оның багын газбен толықтыруға барамыз. Не біз өздеріңізге айтқандай, қазір автобус баллонын газбен толтыратын боламыз, оның қалай жүзеге асатын көргіңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Біріншіден, қауіпсіздік ережесі бойынша жолаушылар көлігінің ішінде адам болмау керек. Жолаушылар, былайша айтқанда, олар территорияның сыртында түсіп қалып, заправка кезінде күтіп, көлікті күтіп тұрады, заправка сыртында күтеді. Ол уақытта біздің істейтін жұмысымыз түгелмен көлікте қуат болмау керек, электричество. Түгелмен өшіріліп, масса ажыратылып, түгел қауіпсіздік ережелер сақталынады. Есікті, багажникті не үшін ашамыз біз? Өйткені заправка кезінде газ жиналмау мақсатында ол ашық тұру керек, желдетіліп тұру керек. Жүргендерге 1000 теңге көлемде материалды жауапкершілікке тартылады. Мен сіз 1000 теңге айыппұл төлейсіз. Міне, құрметті көрермен, жаңа өздеріңіз ғана куә болдыңыздар. Егер де қоғамдық көлікте мынадай билетсіз жүрсеңіздер, сіздерге 1000 теңге көлемінде айыппұл салынады. Сондықтан әрқашан қандай қоғамдық көліктің түріне мінсеңіздер де өздеріңізбен бірге осындай билеттеріңізді ала жүріңіздер. Міне, бұл валидатор. Валидаторға сіз майда тыйым саласыз. Егер майда тыйымыңыз болмаған жағдайда, сізден 100 теңгеден 20 теңге сдачаны мына жерден ала аласыз. Дәл қазір біз мына 80 теңгені саламыз. Және валидатор берген билетте міндетті түрде қай уақытта алдыңыз, және қай жерде алдыңыз, және алған күніңіз бәрі көрсетіледі. Жалпы бұл жолаушылар көлігінде үш бейне камера орналасқан, оның біреуі тек салонды көрсететін болса, қалған екеуі автобустың алдыңғы және артыңғы бөлігін көрсетіп отырады. Жалпы бейне камера не үшін дейтін болсаңыздар, ең алдымен бұл автобустың қауіпсіздігі, екіншіден заң бойынша валидатор орналасқан автобусқа мінген жолаушы көлік жүргізушісіне ақша төлемеуі тиіс. Ал үшінші жағынан келетін болса, егер осы көлікте бірнеше рет жолақысын төлемей жүрген адамды сол бейнекамерада жазылған жазбалар арқылы табуға болады. Міне, біздің муниципалды қоғамдық көлікпен жасаған бүгінгі саяхатымыз аяқталды. Күндеріңіз сәтті өтсін, экология қамын сіздерде ойлап жүріңіздер. Эфирде келесі кездескенше.